Алматыда өткен Рауан халықаралық фестивалінен жерлестеріміз жүлделі оралды. Жеңімпаздар қатарында гран-при егер атанған Ева Джантлеева да бар. Жас талант байқауда Лара Фабианның жүттем әнін орындап, қазылар алқасын тамсандырды. Халқаралық фестиваль Алматы қаласындағы Чайковский атындағы колледжде наурыздың 25 өткен. Өнер додасында Қазақстанның ірі қалалары мен Ресейден жиналған жас таланттар бақ сынасты. Ева Джентлеева музыкамен 7 жылдан бері кәсіби түрде айналысады. 5 жасынан ән айтатын қыздың талантын үйдегілер бірден байқап, қаладағы нөмірі бірінші өнер мектебіне берген. Қатты қобалжымадым, себебі бұл менің қатысып жатқан алғашқы байқауым емес, дейді Ева. Конкурс был проведен. Байқауда 40-тан аса әнші өнер көрсетті. Мен фестивальге Лара Фабианның жүттем әнін дайындап бардым. Өзіме француз, ағылшын тілдерінде ән айтқан ұнайды. Жарыс мен үшін қатты қиын болмады. Себебі үлкен сахнада жүргеніме бірнеше жыл болды. Ева бұған дейін Астана, Омбы, Санкт-Петербургте өткен ірі фестивальдерге қатысып, жүлделі орындарды иеленген. Ал музыкалық байқауларға талантты өнерпазды вокалдан беретін ұстазы Инна Кянцева дайындаған. Категория вокал. Вокалдан 41 өнерпаз қатысты. Бәрі әнді өзінше ерекше орындайды. Мықты қарсыластар. Дегенмен біздің Ева өз дауысымен қазылар алқасының көңілінен бірден шықты. Ол таңдаған жүттем әні кең дауысты талап етеді. Сондықтан кез келген әнші оны өз нақышына келтіріп орындай алмайды. 15 жастағы Еваның аларасы әлі алда. Арманы Астана қаласына оқуға түсіп өз музыкалық мектебін ашу. Айнұр Досан, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.